алды менен кызмет кайтып конаттар. Ата анасынын жана пакет кайда? Сау кесиге арнайы Елена анасына жазган эсем кан кабыл алыңыздар. Кете баласына арнап. Ал берекет. Кошеметтер саямыңыздар. Микрофон сай. Бегім шын көңілмен тілегім бұл өмірде тосалмасын қадамың сені. Тай тай балапаным қас қас бота қаным байқап қадамыңды бас айналайын. Тай тай балапаным қас қас бота қаным адамыңды бас. Бүлдіршінім бөбегім қалауыңды берейін, тай-тай басып келші жаныма. Саған мәз боп қараймыз, қадамыңды санаймыз, қаз-қаз басып көрші тағы да. Что там?
Ұрсат-бұрсат мәнеке. Сара, кірдің жақсыз мәнеке. Үлген азамат болсын деген жақсы тілектеміз. Әлінде, мына мақсатпен динарын сізге де дайындаған жақсы сессия болған сол сізге қабыл етуге боламыз. Thank you.
Всех мультяшные мишки Пети. Аплодисменты поддержим шапалақтарын займа. Мінекей, бүгін Дін Мұхаммедтің қуаныш соңыздарына келіп отыр. Оны баса бірге билеңізді сүрімен сүйлік кетсеміз. Керемет өнерлерін тамашалаңыздар. Мишки Пети, қошым етлеріңіз. Bim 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 b
Бекзат. Жандан жүгін, жандан, жандан жүгін, жандан. Мишке тече аплодисменты, шабалах кошемет. Шақырамыз, келіндер, жәліп төрлетіңіздер, дастарханға жайғасыңыздар, тойымызды жалғастырайық. Дастарханға төрлетіңіздер. Мен Махамбеттің қуаныш тойына бәрімізде бас қосып отырмыз. Ең алғашқы тұңғыш юбилей көптен көткен біздің бәршіміздің қуанышымыз. Ола болса, құрметті қазбалықтар, әннің шегара шоқ деді ғой. Орысша айтқанда песня не имеет границ, сондықтан да август айы келіп қалды, осындай қуанышта отырмыз, сондықтан да сіздерге бір август жара деген орысша әсем ән тартатайын қабыл алыңыздар. Август жара! Қандай керемет күн, қандай табиғат, күн шығып, көңіл көтеріп отырмыз. Күнді қуаныш тойларыңыз құтты болсын. Август жара, нам возвращай, радость ушедший хлеб. Так хорошо не с тобою бывает, пусть для других секрет. Волосы мне ты съерошишь рукой, губами коснешься щеки и спросишь, как раньше, какого же цвета лето. А лето цвета неба, цвета неба.
қатынаттар, рұқсат болса, мінекей бүгін қуаныш тойымыздың екі дастарханның алғы тілегін бастауға рұқсат етіңіздер. Дүние тоғыз жылдың тұра мекен, келген мен кеткен орны тола деген. Сыйлассаң сіз біз десіп тіршілікте, қызығы бұл жалғаның солығы екен деп. Олай болса бүгін осындай қуанышқа ақ тілегін арқалап келіп отырған, сіз біз десіп келіп отырған той қонақтарымызды ортаға шақырайық. Жақсы болса көршілер мерейіңді өсірер, жаман болса көршілер жанған отыңды өшірер дейді. Олай болса бүгін қуаныш тойымыздың тойлерін жақсы көршілерін ортаға шақырайық. Сүйімхан апамыз, Мақтыгүл апамыз және ағасы Ержан қошеметтеріңізді аямаңыздар, ортаға шақырамыз. Рахмет ала, Ержан аға тойыңыз құтты болсын. Сәуле ханымыз, енді жұмыстың бабымен оны бәрін түсінеміз. Сіз енді сөз тілегін жалғастырасыз. Ал енді апамыздың жақсы тілегімен бастайық. Жарайды, мынау құрметті қадірменді қонақтар. Бүгінгі мұны қуанышымыз ортақ, бұғаннан кейін тойларыңыз құтты болсын демекпін. Той той қыласын, тойымыз күнде осындай той көре берейік, ел аман жұртыңыз болсын демекпін бірінші. Екінші айтарым, жаным Динара, мақсат, жақсылықтарың алды ғой. Жақ кішкентай бұзғымыз көз алдымызда, күнде жүр алдымызда. Жасы ұзақ болсын, дені сау болсын жаным, өздеріңе де бақыт тілеймін. Мына екі жақтың үлкен ата-аналарының жолын берсін сендерге. Димаш деп еркелетеміз сол. Дінмұхаммед атасының жолын берсін, өте жақсы. Бала болып өссін деп тілеймін. Осы отырған барлықтарыңызға, жанұяларыңызға жақсылық той болсын. Той көріңіздер, қазақтың тойы бітпесін. Динара, Димаштың жасқа келген туған күні құтты болсын, денсаулығы құтты болсын. Болашақта атына зат сай болып, Дінмұхаммед атамыз сияқты ел басқарсын. Алла соның басы кетсін. Өздеріңе бақыт тілеймін, денсаулығы. Аспанымыз ашық болсын, заманымыз тыныш болсын. Рахмет. Динара мақсат, мына бүгін қуаныш, Димаш жасқа толып жатыр. Осы балалардың қызығына көңіл бөліңдер, дені сау болсын, жасы ұзақ болсын. Осы апасының аталарының қолы қасықты болсын, жолы ақ болсын, жұлдызы жарық болсын. Осы қазақстанның қалаулы азаматы болсын, осының артына інісі қарындасы ере берсін. Бағанан бері көптің тілеуі көл дейді ғой, осы тілектің бәрі алланың құлағына шалғысын. Мұғалымдар көп сөйледі, қысқа сөйлеймін деп мұтып кетіппін. Толик балама мыңдап рахмет айтқым келеді. Ризалығым сондай. Басқарса осы Толигімді ақ басқара берсін. Қазақтың ұлына бергісіз. Осы қойылым тасып шын риза болып отырмыз. Мың жаса. Өте ризамын, соң бір ауыз айтайын дегенім. Рахметіңізге рахмет, сіздің жолыңызды маған берсін, жасыңызды берсін, сіздің пенсияңызды маған берсін. Мың доллар ма, мен жетіп жатыр. Шабалар, қошеметтеріңіз аймады, мәлеке, апаларың құрметіне. Әдәдеріңіздің ағамызға, Ержан ағамызға рахмет. Әдәт тілектеріңізге әттерің рахмет. Олай болса, алдарыңызға қойылған тостағандарыңызды толтырып, осылар апамыздың, Ержан ағамыздың, әтеміздің айтқан жақсылығы қабыл болсын деп, кішкентай нәресте тұсаукесер тойы құтты болсын, Димаштың алып қойыңыздар. Құрметті қонақтар, барша ғашықтардың құрметіне әсемен жолдаймын. Ал енді мақсат, Динара, сендердің махаббаттарыңыз мәңгі болсын ниетпен сіздерге де осындай әсем ән жолдаймын. Қабыл алыңыздар. Мекендейсің орынды, тақтырмызды қосқанша.
жүректе өмір соқ жүректе нұрлы Сөзіңіз предисловие деді ғой, ақында тілек кезегін, сөз кезегін бастай беріңіз. Өзіңіз бастаңыз, сіз ғой командир. Ал енді сабыр түбі сары алтын дейді, сарылардың бәрі алтын, құлақ салып тыңдайық. Вообще-то осы таверненің хозяины, менің племянникім Амир. Амир қазір бір жұмыспен жақсы шығып кетті, но бірақ та әкесі отыр. Так, ты командир, вот бері шық енді. Да-да-да-да, я не понимаю. Құрметті қонақтар, десейдің әмінің таверненің хозяины дейді. Ауданда кім еді? Менің балам Амир, ол шеделде бүгін. Специально прилетел к мне несне. Димаштын тойына, уже 15 лет он за границей. Маленький босс. Да. Мен айтайын деген десильна, осы жерде таверна хозяйство. Мен салып берсем де, мен бастап берсем де, у меня кроме сарыбектерге кім Ербол біледі. Да, Ербол. Ербол біледі, у меня басқа бизнес, басқа не, сондықтан айтып отқаным. Мынау не сап берсем де мен хозяин деп айтпаймын. Осы жерде хозяин шетелде, осы жерді бастап істеп жатқан вот Гүлжан, Динара, это маған близкие люди, они мои родственники. Поэтому ренжімеңіздер, мен мұнда тұрып не сап жатқаныма. Бұйырдың хозяйкасы да, бастығы да, хозяин да, это Мақсат, Гүлжан, Динара. Поэтому кешіріңіздер, мен шақырғаныма, просто я хотел это. На таверненің мен салғаным. Қалай енді? Мен вообще родом отсюда, Чокан. Әйелімде тоже отсюда, поэтому өшірдім. Привет, давайық, ақша табайық демей. Осы ауылдан бағдаттай жалыш деген әкім болған сол шақырып. Болат, анда сабатсыз, мұнда сабатсыз дейміз. Өзіміздің елге, жерге осындай бір жақсы бір отыратын орын болып. Шәкірді. Орын болсын деп, ар жақта үшіз адамға биыл ма ендігі жыл ма бастайды үлкен той залы болады, сондықтан осының коллективі мына Гүлжан сендер, сондықтан сендер айта беріңдер, кешіріңіздер мен. Ал енді құрметті осы
Все поздравления мы хотим с коллективом вам сделать такой подарок музыкальный. Хорошо, да, от коллектива это будет. И поехали. Come on, come on, come on.
gerçim baltın Aydın ne de bölgeydi Tümde para saçında Bu reseler yıldızı Gümde yarılık dolu Tüyaş geldi a bölgeydi Tüyaş geldi a bölgeydi Tüyaş geldi a bölgeydi Malika, yarışkinde küydürme Malika, yüreğinle yandırma Malika, yarışkinde küydürme Malika, yüreğinle yandırma Malika, yüreğimle yandırma Постапаса, кіндігі бішіжесін ортаға шақырайын, Ахмат, Сара, келіңіздер, түрлетіңіздер. Дайындаған сессия баты бар екен, Мақсат пен Динараның. Ал енді сізге деген дайындаған сессия батымыз бар еді, соны Мақсат пен Динара ұсынса, тілек бар ма? Біріншіден келген қонақтар бізге, біздің қуанышымызды бөліскендеріңізге көп-көп рахмет. Сіздердің қадамдарыңызға нұр жаусын. Сіздер де осындай тойға жетелеріңіздер. Бәрттеріңізге сол көп-көп рахмет. Одан Чуцара Ахмадияға сіздерге де рахмет. Осы біздің Димаштың кіндік әке-шешесі. Неден сіздерге денсаулық тілеймін. Бар жақсы тілеймін. Тезірек данка еленіп, сіздер өздеріңіз немерелеріңіз сүйіңіздер, соның тойын тойлаңыздар. Сол тек қана жақсылық, бәрімізге жақсылық тілеймін. Чуцараға жемчуг, Ахмадияға рубашка. Шапалақ, көшімек шеріңіз айымадыр. Қандай керемет жемчуг. Ай, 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 қайшы бәді көрсетіңіз көрі, ері көрсетіңіз көрі. Қошеметтеріңіз, мінекей, мен тағып берем дейді, мінекей, бойында тағып берем дейді. Қошеметтеріңіз аямаңыздар. Әпедем оқ жүрісі қандай керемет, мінекей. Дорого внимание, не жүрі дорог подарок. Самый главный внимание. Қонсырай, қошеметтеріңіз, мінекей, оң што не хватало. Рахмет, қол соғай, қал әнді рахмет сіздерге. Ол өзі қазақтар, ежелден кележеткен қазақтың өзі ырым-сырым, ырымдар бұл. Кіндік шеше деп айтамыз. Ол чисто, ну, как бы сказать, чисто символический по-любому. По-любому, даже если б мен кіндік шеше болмасам да, я б с вами внучку, внучок же он мне, внучатый племянник, по-любому бы я бы его сделала. Поэтому я хочу, чтобы за Димашкой у нас еще одна была, допустим, Дана Гулька, Даночка, Эль Даночка, поэтому давайте. Рахмет, Дарта Розвата. Маленькая, кшкетая, кшкетая прикурсовка. А, казаша блин,
Ладно. В любом случае, вам большое-большое спасибо, мне приятно. Главное, это кшкетерна, кумульвы кшкетерна. Поэтому, Дарта Рахмет, я рада, что наши подарки все ему понравились. Пусть сам катается, пусть сам ломает, а мы ему еще... Ал енді ағайын туған. Мына. Осы сөйлес ол. Мен орысша білмеймін бұл. Білмеймін дегеніміз қайда білген, бұл қазақша білмеймін, мен орысша білмеймін. Махаббатқа тілдің қажеті жоқ дедім ғой. Ал енді ағайын туған мынау. Келген қауым. Келген алтындай уақытымызды бөліп келгендеріңізге өте рахмет сіздерге. Бұл енді мақсат өзіміздің баламыз ғой. Жаңағы айтып жатырсыз, апасы да, Димаш та, немереміз деп. Мен осы немерең аузына келерде бәрібір түкіріппін дейді отырмын. Тура мен сияқты болсын деп. Енді басқа не айтамыз? Құдай қалай тұрғанызды қуат берсін, бала шағаларыңыздың қызығын көріңіздер бәріңізде. Өмірді шүбірді үлкен семья. Ақсақалды, сақшы азамат болыңыздар, бәріңізді де жастар, үлкен кісілерге де рахмет айтам. Жақсылықта осындай тойда кездесейік, жақсылықта жүрейік. Рахмет. Рахмет, ақмадияға тілегін келдіңіз. Дастарханға сөйледім, жайғасыңыздар, рахмет. Ал енді сөз кезегін тілек кезегін жалғастыратын Санжар, Эльмира, Марат, Самал. Қошеметтеріңіз келді, іні, сіңілдері. Макс Дикош, Димаштың туған күні құтты болсын. Үлкен азамат болсын. Мейірімді ақылға болсын. Халқына қалаулы, еліне елеулі болсын. Димаштан мұтты болсын, Димаштан мұтты болсын. Атаңа да өшін, атасыне құданат болғыз. Түрінден үштен аман бол, арстандай бәсті бол, қолпарстай әректі бол, қалына ауылды бол. Ал енді Макс, Дико, Тел Мұхаметтің бүгінгі бір жасы құтты болсын, өмір жасы ұзақ болсын, үлкен азамат болсын, өмірдегі барлық белестерді бағындырып, атына саты сай үлкен азамат болсын. Осы Макс Бажанның қуанышына келіп отырған барша туысқан, жор-жолдас, бауыр, әкпелерге мың да бір рахмет. Қуанышты өзіп дегенде. Рахмет, сол үшін алып қойыңыз. Макс Дегор, Димашын туған күні құтты болсын. Үлкен жігіт болсын, ауырмасын, үлкен белестерден көрінсін. Тек қуанышты күндер көп болсын, бастық болсын, дені сау, аман болсын. Сендердің ертең қызықтарыңды тек қызығын көрсетсін, дені сау болсын, бала шағаларың қызығын көріндер. Осы қуанышты күндеріне көпшілік достарың, туыстарың бәрі жандарында болсын. Пистон айды өзім балам сияқты, қатты жақсы көрем, өзім баламдай болып кетті, жақсылық тілеймін. Әлі де кішкене 5 жасар, қайда келе ғой, 5 жасар, 6 жасардың тілегі 70 жастағы қарияның тілегіне қарағанда Алланың құлағына тездірек жетеді деді. Мінекет, тілегіңе ниетіңе рахмет, мұныңнан да сессия бастаған. Ал шабалақ қошымен дастарханға төлеті ғой. Мінеке, тостағандар сол тұрып алып қойындар, мінеке, қандай жақсы тілектер атып жатыр, төгіп жатыр, мінеке, төрелер сессия батынды, мінеке, ұсынып жатыр, қандай керемет той. Ал енді құрметті қат қонақтар, кішкене дастарханға жайғасып отырмыз. Енді команда шығарған кішкене ыңғайсыз болып отыр, сондықтан да қазір бір застольный бір ойын жүргізейік. Орындарыңыз жайғасып отыра беріңіздер. Мен қазір неше түрлі популярный әндер орындалады. Бірақ сіздер атын айтпаңыздар, ансамбльдің атын айтпаңыздар. Тек қана
қай хит, қай жылы хит болғанын айтыңыз, жылын айтыңыз, келістік пе? Жылын айтыңыз. 90 демеңіз, 91, 95, 96, 81, 85, 84, 87 ме? Келістік пе? Алдайыңыз ба? Бірінші ән кетті, қай жылы хит болды? Стоп, пауза. Қай жылы? 80. Мен айттым ғой, 80 понятие растяжимое. 1, 2, 81, 83, 84, 85, қай жылы? 86 дұрыс емес. 83, келіңіз. Рахмет. Майстер, басынан қойшы өтініш. Ал енді сол 84-ші жыл болып шықты. Жақ 83-те уже дайындалып жатыр ғой эфирге. Сондықтан да мінекей 83 деп қабылдаймыз жауабыңызды. Олай болса 83-ші, 84-ші жыл әлгі үшін осы бидіп. Қалай сол кезде ағаларымыз, тәтелеріміз билетіп көрсетіңізші. Сол движениен 84 көрсетіңіз. А? Білемсе сен әкімді. Мамасы көрсетсін, келіңіз мамасы көрсетсін. Көрсетіңіз, 84-ші жыл қалай биледік. Жастарын, жастық шақтар қарсы еске түсіріңізді бәркәді. Кеттік, 84! Міне қандай движение болған ағаларын жас кезінде. Міне шабалақ қайда, көрсетіп. Міне қандай движение, міне. Жастар қарап отыр, осылай биліген жас кезінде ағаларыңыз. Қандай керемет, мынау жақсы чехословацкий хрусталь $100 үстінен. Мінекей тура көрсеттіңіз сол кездегі движениелер. Сіз ағана билеген ата-анаңыз, тоңғыш қызы болды сол кезде. Вы еще в утробе были, зато и слушали эту музыку, и поэтому отгадали. Шапалақ қошеметтеріңізден, қандай керемет. Міне, сізге де мынадай әсем рушка, сейсепа. Сіз дұрыс таптыңыз ғой. Алян, құрметті қайт қонақтар, келесі әнді тыңдаймыз, қай жылы хит болды. Сексен бес емес, жетпіс емес, қанша? Алпыс тоғыз емес. Алпыс бір кім айтты? Келіңіз, алпыс бір жылы. Шапалақ көрсетіңіз, алпыс бір! Отырыңыз, қазір көрсетіңіз. Біздің, сіз алпыс бір жылы туғанды, біздің апаларымыз, аталарымыз қалай биледі? Көрсетіңіз. Потоки солнечного света, у киоска ты стоишь, и с этой кошками журналы. Рахмет, мына шапалақтың бәрі сізге, мінекі бәрін білесіз, бидің бәрін білді, қандай керемет. Сіз кәдегенді қалмайсыз ғой деймін. Шапалақ, қошеметтеріңіз айымызды, рахмет. Алян, құрмет қайт қонақтар, келесі хит, қай жылы хит болды, турасын кім айтады, кет! Рахмет, отвечай, қонақтаға бірінші қолын көтерді, қай жылы? 70-й понятие растяжимое. Точный жил на этом. Жепсеке, хошеметтер заң, жепсеке, ағамызға дубол жабалап, хошемет. Әрине, жепсеке. 68-ден бастап, кім тура жауабын айтпет, сіз ғана тура таптыңыз. Әрине, 78-ші жылы, Досым Ағасан ансамбль осы әнге пастын бәрімізде аталарымыз. Апаларымыз билеген. Ал олай баса құрметті қарт қондар, келесен қай жылы хит болды, тыңдайсыз.
қай жылы хит болды? 80 емес. Міне, нақты жауабы дұрыс, 86 келіңіз. 86 ал енді билеңіз, көрсетіңіз 86 жылғы движениені, көрсетіңіз. Check it out, here we go, let me see it. Tracks on wax, make the DJs wanna play. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the front to the rap. Every single line on top, you admire, stays in your mind. I play you right now. Here I am all the time, girl, you know me, I must admit. One of the rest, one of the rest, one of the rest. Yes, make some of the signal of the движение. Движение да один в один. Сізге программаға бару керек, точь, точь деген. Сізге, сол движение мен дейсінде. Қотан мүлке, енді сізге мен өте ризам, сонда $200 отбасынан. $2016 шамалы қошеметтерін сұраймыздыр, қандай керемет, әрине жауабы дұрыс. 2016-2015 деп айтып, кетті көрсетіңізге жүр. Шамалы қайдыңыз! На кабриолете. А ты такой красивый, здоровый. Мне надо движение. Я привезу тебя там. У вас на двинтер с жиренком все такое. Ну, может, на движение. Он без слова. Рад честь за меня. Ален, келес хит, тогда мы с Хайжила. Кеттик. Hello! Good evening, ladies and gentlemen. What is your name? Рахмет, стоп, холодильник. Хайжила. Қай жылы хит болды? 91 93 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 Холодильник, стоп, морозильник, стоп, холодильник, стоп, морозильник. It's my life, life. It's my life, take it on me, set me free. What's the crap about who it's all? I got my own life, you got your own life. Live your own life, set me free. Mind your business, I live my business. You know everything, Papa. Мені 90 жылғы қандай движение болды, керемет, мінекі сізге мынанды сізге пат, рахмет. Ал енді... Ал енді бүгін қоғым мінеке ойының қорытынды хиті, қай жылы хит болды осы әнді тыңдаймыз. Рахмет, сол тау өктерінен қарғып келіп, біздің қазақтың қалып бейіне енген қай жыл? Қай? 2008 дұрыс емес. 2005. 2004 пен 2005. Шапалат қошеметтеріңіз, бөлеке көрсетіңіз сол кетті. 2005, 2004, кімер, көрсет, күне, қошеметтеріңіз. Арыжатқа, бұғын бие, бұғын бие. Ренжімелі сыйлықтың бәрін сізге бердім. Енді жігіттерге де берейік, я, шығамай. Қошеметтеріңіз айманыздар. Отырған отырстан жәлі болсын, көңіліңіз көтеріңкі болсын, ауыздарыңыз, қолдарыңыз дәмде болсын, аяқтарыңыз жерде болсын, құлақтарыңыз келесі сөз тілек кезегінде болсын. Ал енді тілек кезегін жалғастыратын мінеке, сен сүйіншінмен жастыр, мінеке. Бакуля, Мади Анара, Махамбет Алия, Мұрат, Ақпейіл, Анарка,
Мадьока, Бауыржан, Айгерім, Дана. Қошеметтер азаймандыр, осы да шақырамыз. Келіңіздер. Ағалары, тәтелері, ал енді апайлары деп айтсақ та артық емес деп ойлаймын. Сондықтан да ал енді жақсы тілектерін ниеттеріңізді өзіңіз бастаңыз. Құрметті қауым, бүгін Димаштың бір жасқа толып отырған мерейтойына жиналып отырмыз. Дінмұхамед деп атына сай болып айтқан тілектеріңіз, армандарына тілектеріне қосыламын. Сол атамыздай үлкен азамат болып, еліміздің ауызға айтар үлкен адамы болсын. Денсаулығы мықты болып, әрқашан мамасы мен папасы денсаулығы мықты болып, апалары, аталары Димаштың жақсылығына куә болып жүре берейік. Сіздерге отырған баршаңызға денсаулық тілеймін. Еліміздің тыныштығын, аспанымыздың ашығы болсын. Евгений, ура! Уважаемые гости, друзья. А вас Алексей. А так что, не знаю, ты слышишь? На русской школе хочу. Динара Максат. Пусть наш Димаш вырастет большим человеком. Пусть радует вас всегда, дедушек, бабушек, что всегда оставался таким радостным. Что никогда не болел, носил удачи и радости вам, что вы всегда всего самого хорошего. Димашкин жалғыз қалмай көбейе берсін. Байқасаға тойларыңыз құтты болсын. Қуаныштарыңызға ортақтаспыз. Бар болыңыздар, аман болыңыздар. Бар жақсылық үшін. Мақсат. Макс, Динара. Тойларың құтты болсын. Димаш үлкен азамат болсын. Қызығын көре беріңдер, футбольный команда болыңдар, той-тойға оласа берсін, байнасаға тойыңыз құтты болсын, бақытты болыңдар, Макс, Динара. Соединяется ко всем сказанным словам. Поздравляю вас с рождением, сыночка, главное ему здоровье, чтобы не болел, чтобы рос у вас на радости. Всего самого наилучшего, главное здоровье, остальное все. Осы тілектерге, өз асыман бекілден екеуіңе денсаулық тілейм, бақыт тілейм, мол бақыт тілейм. Екеуіңіз түк жарасы күліп ойнап жүре беріңдер, әкешілерді қуантып. Енді ұлдарының артына строга болсын, енді сол бажақсылық болсын, өмірлерің қуанышқа толы болсын. Ән? Енді әкерімге өрін. Димашның қамбылы құтты болсын, той-тойға оласын, деніне саулық тілеймін. Басқан қадамы ұна нұр жаусын, жолы арты болсын әрдайым. Тек қуанышына тоймай күліп ойнап жүре беріңдер. Бар жақсылықты тілеймін. Ой, мақсат, Динара, сіздерге бүгінгі тілектердің бәрін мінеселетіп, сіздерге тілеймін, Димаштың туған күні құтты болсын, бір жастығы құтты болсын, жақсылықта кездесу берейік, денсаулықтарыңыз құтты болсын.
Ал енді тілектеріңіз қабыл болсын. Тілектеріңізге, тілектеріңізге рахмет. Мінекей қазақша да, орысша да қандай жақсы тілектер айтылып жатыр. Осы сіздің айтқан тілегіңізге қосылып, мен айтайын дегенім, что такое счастье? Счастье — это маленькие теплые ладошки. На диване фантики, за диваном крошки. Что такое счастье? Знают все на свете. Счастье есть у каждого, у кого есть дети. Будьте счастливы! Дети — наши цветы! Дети — это наша радость! Женщины — это наши слабости. Один раз расслабься, всю жизнь радуйся быть. Если любовь, сыр, кутик. Ал, рахмет, дастарханға төрлетіңіздер. Қонақтарымызға қол соқпай, дастарханға төрлетіңіздер. Дастарханға табылыңыздар. Тойлары атасы, апасы, Мақсатпен, Динара істеге дайындаған мүлекей қаншама жақсы сый-сепаттар бар екен, осы сыйлықтарға әлі ие боласыздар. Бірақ мынау 21-ші ғасырдың сағаты. Осы сағатқа кім ие болады екен? Кім бірінші орынға ие болса, осы сыйлықты сыйлаймыз. Бұл сағаттың өзі кереметті бәрін көрсетіп отырады. Компас сияқты ғой, ауа райын да көрсетеді, бәрін көрсетіп отырады. Сондықтан да керемет 21-ші сағатқа кім ие болады екен? Мен ортаға 5 жігіт шақырам. Келіңіздер, 5 жігіт. Бес жігіт. Көңір. Міне, осы сағатқа кім ие болар екен? Кім бірінші орынға ие болса, сағатты бере саламыз. Енді бір жігіт керек. Бір жігіт. Енді былай, ортан былай жиіліп тұрыңыздаршы. Замкните круг. Былай. Кім мына? Кел мына. Замыкайте круг. Былай. Е, былай тұрыңыздар. Е, дұрыс, дұрыс. Ал енді әрқайсыңызға Майкл Джексонның шляпасын беремін. Осы шляпаны киіңіздер. Киіңіз. Ағасы. Ағасы қазір би билемейсіздер. Ойын жарын басқа мен түсіндіремін. Би емес. Але жақына тұрыңыздар с таким расчетом, чтобы правая рука доставала соседа шляпу. Правая рука. Оң қол. Да, правая рука, мінекей. Оң қол, мінекей. Шапкісіне жетіп тұрсын, мінекей. Бітті. Міне, мынау осы шекара болады, расстояние. Але енді қолдарын түсіріңіздер. Мен бір дегенде, бір деген санды айтам ғой, сол кезде көршіңізге оң қолын саласыздар. Сонымен мен екі дегенде көршіңіздің шляпасын алып, өздеріңізге кесіздер, екі дегенде. Мен үш дегенде бүйтесіздер, қонақтарға қарап, хей дейсіздер. Сонымен төрт деген санды бар, төрт деген санды бүйтесіздер. Хей демесіздер, бұрластыр Майкл Джексонның жестін жасайсыздар. Оу деп. Дайымыз ба? Кім шатасса ойыннан шығады. Енді шатаспайтын қонағымыз бірінші орынға ие болады. Дайымыз ба? Ал бәрекет кетті. Музыка ештеңе керек емес, просто поддержка болып отырды, шабала соғып отыр, бәрекет кетті. Ал мен сандарды ауыстырам, шатастырам әдейі сендерді. Сендер мұқият тыңдап отырдық. Дайымыз ба? Бәрекет кеттік. Кім шапкасы қалса ойыннан шығады. Бір! Ойын бастамай жатып шапкамыз қайда? Болды, свобода, до свидания. Болды, до свидания, бірді, жеңілдіңіз. Шапкілеріңізге ие болыңыздар, әкеңіз шапкіні. Ну артық. Шапкілеріңізге ие болыңыздар, дайымыз ба? Ал. Бір дегенде оң қолыңызды көршіге саласыз, екі дегенде көршінің шапкасын өзіңізге кисіздер. И ары қарай бағана түсіндіргенде жалғастырасыздар. Дайымыз ба? Бәрекет кеттік. Бір! Жоқ, оң қол. Мынау не істеп кеттіңіз? Оң қол көршінің шапкасына салу керек. Жоқ, көршінің... Міне, о, мен енді дұрыс, е. Жоқ, алмаңыз. Құрық қолыңызды ұстап тұрыңыз былай. Мен екі дегенде өзіңізге кесіп болды. Сонда шарты, ойының шарты солай. Сол қол не пришем, сол қол вообще ештеңе істемей жасамай. Ал киіңіз қолын қайтадан, киіңіз, ағасы, киіңіз. Ки беріңіз, майыспайды ол. Дайымызды бәрі кетті. Ал кеттік, мен тез санайын. Бір! Екі! Шапкаңыз жоқ, қолтыңызға тұрып алдыңыз, шапка сізде басында жоқ, сондықтан сіз жеңілдіңіз. Рахмет, шабалық қошеметтеріңіз аямын. Мынау кішкентай балалардың ойында. Сондай, бірақ енді санға ие болу керек, санға. Ал, дайынсыңдар ма, бәрекет, кеттік. Бір! Екі! Үш! Төрт! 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 Бір! Бір!
А то есть ты у себя должен взять. Шапки нет, что? До свидания. Сағат басқарып кетіп қалды. Сабалақ көзім бітіріп қойған. Шапкасын, шапкасын берді, я держу дейді. Ал енді екі жігіт қалды. Жігіттер енді қарама қарсы тұрыңыздар, қарама қарсы. Ал енді кім шатасса ойыннан шығады, бітті, жеңіл деген сөзі ғой. Бәрімізде бәрекелді. Ал енді қазір мен сандарды керемет шатастырам. Мұқият тыңдап отырсыңдар. Бір, төрт, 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 екі, екі, маласы, бір. Шапкин жоғалтып алыңыз, шапкин еді. На первый раз прощаю. Шапкиңізге ие болды, тез алып алу керек еді. Ал бері, дайынсыңдар ма бері кетті. Тез тез сынайым, кеттік. Бір, екі, бір, екі. Енді ойымыз шарты солай, сіз енді жеңіп қалды, бірақ әді оқасы жоқ. Мұна сіздің жұбайыңыз, жолдарсыз бар ғой, жұбайыңыз. Сізге мінің бәсесе бар, сабыс етіңіз. Сізге, сізге ұрыспасын, еқіп жеңірдім деп. Немені ойнаймайсын деп ұрыспасын, сізге мінің бәсесе бар. Ал енді осы сыйлыққа ие болған жеңімпаз қошеметтеріңізді аямаңыздар! Все-таки молодежь шустрее, да? Ну почему? Их ждала минут последний. Шабала, хоть или чем займемся? Кезек жолға страх құрмет қатқан аттар мінекей көңілсесе әзілін жараса енең мен ойна дейді ғой. Ой, атаң мен ойна дейді. Енді шатасып. Ал енді сөз кезек жолға страх деген етпен Дінмұхаметтің ағалары мен тәтілерін ортаға қарсалайық. Тілек кезегін жалғастыратын бүгін қуаныш тойымыздың қорытынды тілегі. Әлібек, Риза, Нұркен, Қорлан, Марлен, Динара, Батыр, Тахир, Гаухар, Ақерке, Ербол, Әсет, Мөлдір, Азамат, Гүлнұр, Брусли, Джетли, Джекичан, Бандам. Жалғастырыңыздар. Кімнен бастаймыз? Сізден бастайық. Мы с вами похожи. Мы с вами оба татары. Ну, давайте. Максимус, Динара, поздравляю с вашим первенцем. Всего вам хорошего. И как вот Татьяшка говорила, ну, вы... А, нет, они скрипели зубами, пока вы скрипели кроватью. Так что давайте, крепкой вам кровати, чтобы все было у вас хорошо. И кровати не жалейте, если вы хотите уж там, ну сколько вам, 6-7 детей вам надо. Будет у вас 7 детей, будем мы в Сараузеке 7 раз в год. Все, давай, Макс. Все за тебя. Динара тоже. Родителей тоже поздравляю. Макса, Динары, родителей. Да. Всем вам спасибо. За хороший прием, но что-то я не помню, чтоб в Саурозике был плохой прием. В основном мы попадаем на хороший. Всем спасибо. Все шикарно. Что я могу сказать? Динара Мусадовна, я поздравляю вас с таким днем. Годик, рождение сына. Вообще, как бы это, вообще все замечательно. Я знаю, что ты долго ждала этого, что вы вместе ждали этого. Да и все мы ждали этого. Вот. Пусть он растет вам на радость, здоровье ему, вам. Ну и как Альбек сказал, скрепите побольше кроватью. Вот. И все замечательно. Спасибо за такой прием. Вообще просто супер.
Будьте счастливы и побольше детей. Құрмет ағайын туыс, аға дәде, жасап атқан тойларыңыз құтты болсын біріншіден. Мына немерелеріңізге біріншіден денсаулық тілеймін. Үлкен азамат болсын. Осы республиканың бетке ұстар беделді азаматы болсын деп соған сенемін. Сіздерге денсаулық тілеймін. Өсіп қартаймаңыздар. Жылдан жылға осындай Димаштың туған күнін жасап шапқылап жүре беріңіздер осындай ақ дастархан басында. Рахмет сіздерге үлкен бүгінгі ақ дастарханға. Алмаке, Динар, туған күн құтты болсын. Дендерің сау болсын. Осындай дастархан жылдан жылға әрдайым жаңағы жанұяларыңда жайыла берсін. Осындай ағайын туыс болып шапқылап жүре беріп, осындай жүре берейік бізде той тойлап. Туған күннен туған күнге жете беріңіздер. Рахмет. Саламатсыздар. Құрметті той қонақтары. Мына бүгін Сарыөзекте күн шығып, далада табиғаттай құлпырып, бүгін бір жақсы той болып отыр Сарыөзекте. Мақсат, мына балалар бауы берік болсын. Бүгін Абай атаның туған күні екен. Абай ата сияқты ірі тұлға болсын. Димаш атаның сияқты ұлы басшы болсын. Ассалаумағалейкум, барша туған күнге жиналған қауым. Тойларыңыз құтты болсын. Мақсат, Динара. Алғашқы қуаныштарың құтты болсын. Нәрестенің иісі жұмақтың иісі дейді ғой. Отарың аман болсын, ауырмасын. Сендерді алға жетелейтін үлкен бір азамат болсын. Биіктен берестен көре берейік. Артынан ол қыздар ере берсін. Отбасыларың өте үлкен бір жанұя болыңдар. Сол барлық жақсылық үшін алып қойыңдар. Мақсат аға, Динарте, бүгінгі қуаныштарыңыз құтты болсын. Балапанның басқан қадамы құтты болсын, қадамы салмасын. Ата апасының, ата анасының көз қуанышы болып өсе берсін. Анасына шуақ болсын, әкесіне қуат болсын. Иманды салиқалы ұрпақтың бірі болсын. Әлінді рахмет тілектеріңізге, ниеттеріңізге, айтқан тілектеріңіз Алланың құлағына шалсын. Әлінді мен бәріңізді білеміз, сіздерде сыйлық жоқ, иә? Сіздер сыйлық алмағаны сондықтан мен сыйлықты сіздерге дайындадым. Бірақ енді осы ең жақсы сыйлыққа кім ие болады екен, мен сіздермен қазір бір минуттай уақыттарыңызды аламын, бір ойын ойнайын деп отырмын. Мен әрқайсыңа микрофон ұсынамын. Сіздер санайсыздар. Онға дейін санайсыздар. Бірақ бір саны қазақша бастайсыз, екінші саны орысша болу керек. Бір, два, үш, четыре деп солай кету керек. Сатушыға болмайды. Келістік па? Сізден бастайық, бірден бастайсыз. Сіздікі келесі уже екі болмайды, два будет. Сіздікі үш, ары қарай, четыре. Дайын, түсіндік па? Ал бәрекет, кеттік. Бір, үш, екі. Мен айттым ғой, екі деп болмайды, два будет деп. Жарайды, мен сізге сый сыйлап. Орныңызға жайғасыңыз, жайғасыңыз. Рахмет, рахмет. Рахмет, орныңызға. Болды, рахмет. Дастархан төрлетіңіз. Дастарханға жайғасыңыз, рахмет. Ал енді бірден бастаймыз, ары қарай кетеміз. Ва? Үш. Четыре. Бес. Алты болмайды, до свидания, мәңіз. Кел жақынырақ келіңдер. Ал бәрекеті, кім жеңе деген жақсы сыйлығым мен қолымда дайындар. Кеттік, бірден бастаймыз. Бір. Ва? Три. Три болмай, күш болу керек. Мәңіз сізге. Сіз кім жеңеді екен сыйлығым дайын, жақынырақ тұрыңдар, жақынырақ. Бәрекет, ал кеттік, бірден бастаймыз. Бір. Два. Үш. Четыре. Пять. Должно быть бес, а не пять. Вот вам такой пристав сыйлығы. Рахмет, рахмет, рахмет. Алянай, қошеметтеріңіз дайымады ма екен, төрт қонақ қалды. Главный призге кім ие болады екен, кеттік ал. Тез-тез санаймыз. Бір. Два. Үш. Четыре. Пять. Вы так на меня внимательно смотрели, вот вам такой приз, и может маленький есть у вас ребенок, пожалуйста. Алдаймыз ма? Ал кеттік. Келсі сыйлықтарға кім ие болады екен?
Міне, үш сыйлығым бар, кеттік. Бірден бастаймыз, тез-тез. Бір. Бір. Үш. Четыре. Кез. Шесть. Ой. Вы ошиблись, но у вас, наверное, есть подруга. Подарите, пожалуйста, супруга. Міне, екі қонаққа алды. Кім жеңеді екен? Главный приз у меня в тайне. Вот эти утешительные алдаймызы бәрекеді. Кеттік, тез-тез. Бірден бастаймыз. Ал, бір. Два. Үш. Четыре. Бес. Шесть. Жеті. Восемь. Тоғыз. Десять. Шапалақ, қошеметтеріңізді, молодсыз. Справились с заданием, дейді ғой, қошеметтеріңізді. Мұндыр, мінекі, мынандай сый-сияпат саған, жеңіске жеттің, ал енді сізге мынандай керемет сағат. Қошеметтеріңізді, мұндыр, победительница этого конкурса. Рахмет, не обессудь, $100 сверху за то у тебя есть. Ал енді құрмет қатқанаптар, ұстатпаса, келесі тойдың жалғасы болсын деген әтпен, бүгінгі қуаныш тойымыздың келесі тойдың жалғасы болсын деп, той бастарымызды дастархан төріне алып келуге рұқсат етіңіздер. Сағат бірде тойымыз басталмай, екіде басталды, той менен бірге шығарылып, әмбі басталды, ағайын туысқан үлкен кіші бәрі тосып алды. Пашаңызға бейінтай өтініш, пожалуйста, бастайықшы той бастарды. Той бастар, студио! Әрбір жалғасы болсын деп, әрқашанда қуаныш болсын, той болсын. Құрметті ағайын туысқан балалар, бәрімізде орнымыздан тұрайықшы. Бәрімізде орнымыздан тұрып, шапалағымызды нығырып, бетімізді бері бұрып, осыны дүркіргенді біл. Той жазып отырған тойлерін рахмет сөз кезегіне ортаға шығарайық. Яғни атасы мен апасы, анық атасы, Гүлбәршін апасы, және Дінмұхамбеттің ата-анасы Мақсат Динара. Қошеметтеріңіз аямады, келіңіздер, дәл отырыңыздер, ойқынан беріне. Көп білемде Шамалап қайда, айқай шығайда, қошемет қайда. Атасы, апасы, келеміздер. Сипады өркен самалды, азадымның алағаны деп біре. Рахмет, орнымыздан тұрып, құрмет көрсетіп, шапала соққандарыңызға рахмет, дастарханға жайға соған ұрсат. Ал енді атасы, апасы, Дінмұхамбеттің ата-анасы, сіздердің осындай қуаныштарыңызды, көптен күткен қуаныштарыңызды бөлісіп келіп отырған ағайын туыс бауырларыңызға, апалар мен аталарға, әріптестеріңіз, достарыңызға жақсы тілеңізді, ниетіңізді паш етіңіздер. Қорытынды тілек өздеріңізден. Ал енді аталар мен апалар бастай ма? Бәрекелді. Ал құрметті қауым, келген қадамдарыңызға нұр жаусын, осындай тойға жете беріңіздер, немерелі, шөберелі болыңыздар, аспанымыз ашық, деніміз сау, тек қана жақсылыққа жайылсын дастарханымыз. Бүгін енді осындай тойды өткеруге зор үлесі қосқан асаба Толя, бұрыннан енді сол, осыдан бір 15 жыл бұрын танысқан көршіміз болатын. Сол туыстығымыз мұхбетті енді. Той жасасақ, Толяны шақырамыз. Толя енді қолынан келген өнерін көрсетеді. Көздеріңізді, көздеріңіз жетті өнеріне. Реклама болып жүріңіздер. Той жасасаңыз, жасасаңыздар, адресін берейік, телефонын берейік. Дегенде. Сонымен қатар осы бүгінгі тойға өзінің зор үлесін қосқан таверна кафенің ұжымына мың да бір рахмет. Иесі әмірге, әкесі
бажам Болатқа, қайынбекем Күлжанға, барлығына осы жердің коллективіне мың бір рахметімді айтамын. Дендеріңіз сау болсын, жұмыстарыңыз жемісті болсын, бала шағаңыздың қызығына қойма жүріңіздер. Сол әлі әрмелеке Дінмұхаметтің ата-апалары өте көп қосылғандықтан да Байнесіп атасын және Дәния апасын ортаға шақырамыз. Келіңіздер, Байнесіп атасы, Дәния апасы, келіңіздер, қойғаннан төріне жүк болсын деп мінекей жақсы тілектеріңізді, ниеттеріңізді жалғастырыңыздар, келіңіздер. Бұл сіздердікі Байнесіп атасы жалғастырсын, не бәрекет сөз кезегін? Ал енді құрметті ағайын туыс, құрметті құда жекленттар, қонақтар. Міне бүгін бәрімізді осы біздің кішкентай қызымыздың бір жасқа келген тойын тұрып жатырмыз. Мерін тілейтін сол кішкентайымыздың денсаулығы зор болсын, өмірі ұзақ болсын, басқан қадамы нықты болсын, мықты болсын. Сіздер де осындай қуанышқа жете беріңіздер. Екіншіден не дейін, жаңа анық айтып кетті, осы жердегі мына ұжымға мына Болат бір жағынан бажа шындау керек. Көп-көп рахмет. Осы міне елеп көтеріп мақсат пен динарын тартып түлелестің бір айтқан сөз иманы болып жатқан жер жайлы болып топырағы қорқау болсын, иманы жолдас болсын. Сол түлелестің бір сөзін айтып мен де оны естіп жатырмын. Бөкі рахмет саған, балаларға бір жағынан тірек болып бір жағынан жұмыс тауып беріп отырғаныңа. Енді өркен өсе беріңдер. Динара, осы міне қанша жақсылық айтып жатырмын, мақсат қайда? Қасымда тұр екен ғой. Кешіріңіздер, байқамай қалыппын, кіп кішкентай екен әлі. Ал енді осындай міне жақсылық сөз айтып жатыр. Жақсы сөз жарым ырыс дейді балам. Екеуі де айтатын балаларым. Тек қана осы біздің қуанышымыз болып, осы айтқан сөзді жерге тастамай, құлаққа салып, айтқан сөзді кішкене елеп, тырысыңдар өмірге. Өмір деген қазір өздерің білесіңдер. Бұрынғы өмір қалды бізбен бірге. Сіздердің өмірлеріңіз басқаша. Сондықтан не дейм, баршаңызға осындай қуаныш тілеймін. Бәрі жеріңіз аман болыңыздар. Тек қана жақсы дастархан, жақсылыққа жайылған дастарханда басымызды қоса берейік. Енді мында елдің бәрі күмәнді былай былай деп отыр. Ештеңке жоқ. Динара мен Мақсаттың үш мамасы бар, үш апасы бар, Димаштың үш атасы бар, үш апалары бар. Көпшілік қауым, бүгін осы тойға ортақтасып, осы қуанышымызға ортақтасып, қарыстырдарыңыздың келіп отырғандарыңызға мыңда бір рахмет. Айтады ғой, адамның басы Алланың добы дейді ғой. Мына Алланың қалауынан артық ешнәрсе жоқ. Енді біз Байнос екеуміз үйленгенде мына Мақсат 6-шы класта оқыған, сол 6-шы класстан бері қаратаймын, осы біздің қолымызда Байыншағын келе жатыр. Енді көз алдымызда өсіп келе жатыр. Осы Динараның, Димаштың өмірге келгеніне осы асыға күттік. Қаншама жаңағы осы болса екен, осы екеуінің өстіп тұрып кетуіне, осы бір кішкентай нәресте келіп, дәнекер болса екен деген жаңа тілегімізді қашанда болса көпшіліктің, әлі көптің тілеуі көл дейді ғой. Осы көптің тілеуі шығар, осы Димаштың өмірге келуі, осы бүгін міне туған күн болып жатқаны, осы жерде отырғандарыңыз барлықтарыңыздың тілеуі деп, тілеулеріңіз деп мен ойлаймын. Осы кішкентай Димашымыздың жаңағы көрер қуанышы көп болсын, бізді қуантар қуанышы көп болсын. Осы қуаныштың ортасында сіздер де бізбен бірге қуанышты бөлісіңіздер. Енді тек жақсылық болсын, қуанышты болсын. Енді Мақсат, Динара, енді бұдан тоқтап қалмаңдар, сендер де ары қаратай тағы артынан естісін. Тек жақсылық болсын, қуаныш болсын. Енді мен кішкене толқып тұрмын. Жаңа бірге бірақ шығу керек еді, енді біз кішкене бәрібір де білмеймін, ештеңке шақ істейді ғой. Жарайды, рахмет, артынан болса қазір естеріңізге түсіріп бізді шақырғандарыңызға. Тек жақсылық болсын,
мен ойлайын, бұндай жағдай ешкімнің басында болмасын деп. Тойымызға кішкентай бүлдіршініміздің көптен күткен өзіміз. Неден бәрттеріңіз келген қадамдарыңызға нұр жаусын, бәрттеріңіз денсаулықтарыңыз мұқты болсын. Осылай тойда жинала берейік, ауырмай күліп ойнап жүре берейік. Бар жақсылықты тілемін. Бәрттеріңізге көп-көп рахмет, сыйлап келгендеріңізге. Неден осы жерде сол бәрттеріңізге рахмет, көп-көп. Осы таверна ұйымына рахмет, осындай стол дастархан жасап бергеніне. Одан кейін өзімнің бөле сіңілім Гауһар, Батыр, сендердің жұмыстарыңа рахмет. Мына жерде менің қуанышымды бөлісіп, бір жағынан суретке түсіріп, камераға түсіріп маған. Сол үшін и тамада Толигаға, сізге де үлкен-үлкен рахмет. Осылай тойымызды күлдіріп ойнат өткізгеніңізге. Сіңген қалған үлкен туған туысым, қайын жұртым, бүкіл бәріктер достарым, бәріктеріне көп-көп рахмет. Осылай мені сыйлап, мақсатты сыйлап келгендеріңізге. Дастарханымыз тек қана жақсылыққа жайылсын. Осылай бәріміз күліп ойнап жиі тойда жинала берейік. Алда той көп, Димаштың тойлары. Сол бәрттеріңізге рахмет көп-көп, сол үшін. Қанайды рахмет, мінекей мақсат сөз кезегін, тілек кезегін жалғастыра, бірақ енді осы әсем, көркем таверна менің қанасының иесі, қожасы Амир Дордаға шақырамыз. Амир, келіңіз! Сізді бағытыңды бері мақтап жатыр, айтып жатыр, енді жақсының жақсылығын айтын ұрықтақсын дейді ғой. Ал енді сізде бір жақсы тілегіңізді, ниетіңізді білдірсеңіз. Динара Мақсат, позвольте поздравить вас с этим замечательным днем. Этот день ждали очень долго. Самое главное, желаю здоровья всем присутствующим, счастья, благополучия, чтобы нас рос только на радость вам, чтобы все ваши мечты исполнились. И дай Бог вам еще детей. Рахмет всем. Тілектеріңізге, ниеттеріңізге рахмет, мінекей бәрімізге рахметіңізді айттыңыз, өте бәрі риза деп ойлаймын. Бүгін қуаныш тойыңызды жақсы өтті, дастархан қандай керемет жайылған, мінекей. Ал енді сіздердің тілектеріңізге қосылып, ниеттеріңізге қосылып, мінекей, мен айтайын дегенім, атасына апасына немере көріп отырсыздар, шөбере көріңіздер, шөп-шөптің қолынан қымыз ішуге Алла тағала нәсіп етсін. Аталарға айтайын деген, апаларына жастарыңыз ұзақ болсын деген жақсы ниеттемін. Тек қана сіздердің шаңырақтарыңызда қуаныш болсын, жақсылық болсын, той болсын деген жақсы ниеттемін. Рахмет. Ал енді бүгін қорытынды тілегімізді жалғастыратын, аяқтайтын нағашы апасы құдайы. Нағашы апасы құдайы. Нағашы апасы. Мен сіздерге ән. Сен қосылып немерем, кеңейді ғой керегем. Әттен қолым жетпейді, айды алып беререм, беререм. Саған терді төгерем, бар нәрсемді беререм. Оның бәрін аз десең, жан беруге көнерем. Сен аман бол немерем. Ай, ай, сен аман бол немерем. Ұйықтап жатып күн түнді, көп күтті қой бұл күнді.
еш нәрседен қимаймын сенің таза күлкіңді күлкіңді саған терді төгерем бар нәрсемді беререм оның бәрін аз десең жан беруге көнерем сен аман бол немерем ай ай сен аман бол немерем әжесінде жұбатып қайғымызды уатып қартайғанда атаңды жас баладай қуанттың қуанттың саған терді төгерем бар нәрсемді беререм оның бәрін аз десең жан беруге көнерем сен аман бол немерем ай ай аман болыңдар немерелерем рахмет рахмет аспандағы ай ыстық аспандағы күн ыстық балаңнан туған балаңыз немере деген көп ыстық дейді мінекей немереге ән сыйлап отырсыздар тәтеміз қыран ба екен самғай тұғын самғаса қанаты да талмай тұғын ән айтқан дауысыңыздан айналайын мадина садвакасованың дауысынан қалмайды екен рахмет ал енді олай болса аталар апаларына айтқан жақсы тілек қабыл болсын деп құрметті қарт қонақтар дастарханды алып отырсыздар дастарханға жайғасуға рұқсат төлетіңіздер тәтті ағам торт бар екен құрметті қарт қонақтар енді той жасау оңай емес қой тұңғыш тойы марат пен мақсат пен динара сондықтан да кішкене сондай болып қалыпты жағдай тойдың болғанның боласы қызық дейді ғой сол тортты дастархан төріне кішкентай балаларға дәм татқызсақ деп отырмыз олай болса рахмет қошеметтеріңіз айымыздар тәтті ағам тортты дастархан төріне кішкентай бөлсіндер бәрін жинап тәтті ағам торттан дәм татқызыңдар бәрекелді бұл тойға игі жақсы көп келеді махаббат жүректерге от береді арнайы дайындалған дінмұхаммедтің құрметіне ортаға музыка және торт келеді қошеметтеріңіз айымыздар тәтті ағам торт Құрле, фу де, фу, фу де, фу. Әл енді, дастарханға, кішкентай балаларға, бөлсіндерге кесіп жайып келіңдер, дастархан төріне жайғасып, шай ішсін кішкентай балашаға. Қошеметтеріңіз, мінекей, бірінші өзім дәм татамын дейді, дәм татып отыр мінекей, қандай керемет. Қазір Дінмұхаммедке де бір тілін жегіземіз, дәм татқызамыз. Дінмұхаммедтің тәтті ағам торты ғой, ал бәрекелді. Менің қаным қызметкерлері, ал ал құрметті қарт қонақтар, осы тойдың соңында рұқсат болса, мен сіздерге бір қорытынды ән сыйлайын деп отырмын. Прощальная песня называется «До свидания, до скорых встреч». Келесі кездескенше, жүздескенше, сау-саламат болып отырыңыздар. Осы тойды жайында түгілдеттік, әндеттік, билеттік, кездескен жеріміз той болсын. Давайте встречаться только по хорошему поводу. Қоштасыр уақыттың жеткенімен сынақтай сағаттың өткенімен сағынып жетермін елім саған ормағының аңсайды көп өрде мен өзім беріп бір әр серпіне әнге шын қалдырып әр шеркіне жиналған жұртыма көп рахмет концертіме қимай тұрмын өз өзіме сыймай тұрмын
Спасибо.